Астана опера театры Мәскеу қаласына гастрольдік сапармен барып, музыканы көру халықаралық фестиваліне қатысады. Онда ұлттық операның жауһары Абай шығармасы шырқалады. Сондай ақ отандық өнерпаздар алда шетел сахналарында өнер көрсетеді. Театрдың ақжолтай жаңалықтарын әріптесім Шернияз Жалғасбекұлы баяндасын. Театр. Хасылудың көз жасындай мөлдір өнер. Заманның заңғар жазушысы Ғабит Мүсіреп осылай дейді. Кепетті өнердің қасиетін ардақтап, талғампаз көрерменнің жүрек түкпірінен орын тепкен Астана опера театрына келдік. Өнер жұмы биыл 12-ші мәрте маусымның шымылдырғын түрді. Өткен маусымда өнер жұмы өз көрермендермен 261 мәрте қауышты. Оның ішінде 54 балет, 59 операны сахналап, 93 рет концерт қойды. Сондай-ақ камералық залда 16 шағын операны орындады. Бас аяғы бір жылда 90 мыңнан аса адам театр туындыларын тамашалады. Өткен маусымдағы бір үлкен шараның бірі бұл опералі фестивальдің өтуі. Сол фестивальдің аясында көптеген опералар көрсетілді. Шетелден шақырылған меймандар болды, солистер болды, одан басқа музыканттар болды. Және де гастрольдік сапарлар болды. Ол балет труппасы Дубайда болды. Міне биылғы маусымда да балет труппасы сол жаққа Шылкүншік спектаклін апармақ. Ал биылғы маусым қаһарлы Арландо операсының премьерасымен ашылды. Италиялық композитордың тырнақалды туындысы Қазақстан сахнасында алғаш рет шырқалды. Сондай-ақ өнер ұжымы жыл соңына дейін Сыдық Мұхамеджановтың Айсұлу операсын көпшілік назарына ұсынуға ниетті. Атақты итальяндық композитор Антони Вивальдинің «Неистовый Орландо» деген операсы қойылды, премьерасы болды, тұсаукесері. Негізі осы опера Қазақстанда бірінші рет қойылған опера. Енді барокко кезіндегі жазылған опера, өте күрделі, техникалық тұрғыдан алсақ, вокалистерге өте оңайға шықпаған. Театр туындылары шетелдік сахналарда да сомдалып, әлемдік сарапшылардан оң баға алып жүр. Мәселен, Астана опера труппасы қазан айының 16-сы күні Мәскеуде өтетін музыканы көру халықаралық фестиваліне қатысады. Онда ұлттық операның жауһары Абай шығармасын орындайды. Шерния Жалғасбекұлы 24 кезет.